Бетінші есепте уже андай не? Жаңа айнымал енгізесіңдер. Бастапқы төртеуінде жаңа қандай айнымал енгізу керек екені көрсетіліп тұрса, мына жерде енді өздерің табуларың керек. Бірінші мына төртінші есепке алыңдар. Төртінші есепте қалай шығады? Екіні интегралдың алдына шығаруға болады. Біріншіден бұл жерде айнымалын алмастырайық та біз. Не деп алмастырамыз? U тең минус 1 қосылған ln 4x. Осыны U деп алайық, е? Du неге тең болады, соны табайық. D минус 1 қосылған ln 4x тең минус 1 қосылған ln 4x-тің туындысы көбейтілген dx болады ғой. Тең минус 1-дің туындысы неге тең болады? 0, оны жазбаймыз. ln 4x-тің туындысы 1 бөлінген 4x. 4x-тің туындысы неге тең? 4. dx тең 1 бөлінген x dx. Енді барып біз не істей береміз? Алмастыру жасай береміз. Мынау интегралды мен түсінікті болу үшін былай жазып көрсетейінші. 2x минус 1 плюс ln 4x dx тең 2-ні былай деп жазамыз. Интеграл былай істейін. 1 бөлінген минус 1 қосылған ln 4x көбейтілген 1 бөлінген x dx деп жазуға болады ғой. Көбейтіштерге бай-бай жүктеп. Енді мұнаны u десек, мұнаны du деп болады, е? Тең 2 көбейтілген интеграл 1 бөлінген u du дұрыс айтасың. Тең, енді мынау 1 бөлінген du неге тең? 2 ln u, u-дің модулі. Плюс с, тең. Енді не істейміз? Орына, u-дің орына. Мынау минус 1 плюс ln 4x-ті қоямыз. 2 ln модульдің ішінде минус 1 қосылған ln 4x плюс с. Қалай шыққан түсінікті ма? Дархан осындай шықмасын деді.